мектепке дейінгі оқыту және тәрбиелеу. Программада 3-6 жастағы балаларды 2019 жылға қарай 100% қамту жоспарланған. Балабақшалар санын көбейтуге бизнесті тарту үшін жаңа санитарлық нормалар қабылданды. Соның нәтижесінде ашылған жекеменшік балабақша былтырмен салыстырғанда 12%-ға өсті. Осы бағытта оңтүстік Қазақстан, Қызылорда, Алматы облысында және Алматы қаласында жұмыстар жақсы жолға қойылған. Нулевой сыныптарды ендіру үшін даярлық жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. 2017 оқу жылынан жаңа әліппені апробациялау басталды. Бала бақшаларда ерекше білімді қажет ететін балалар үшін инклюзив жағдайлар жасалуда. Бізде программада осындай балаларға жағдай жасаған балабақшалар үлесі бойынша көрсеткіш бар. Республикада орташа көрсеткіші 16.5%, бірақ мысалы Алматы облысы тек қана 3%, Қостанай 6% болып тұр. Аталған облыстар осы бағытта жұмыстарды жақсарту қажет.